Қайырлы кеш, қадірменді көрермендер. Назарларыңызға біз кезекті футболдан Қазақстан чемпионатын ұсынатын боламыз. Бұл бірінші лигасының матчы және Оқжетпес және Тараз арасындағы кездесу назарларыңызға ұсынылатын болады. Жеңіліп қалғанын білеміз. Бұл 19-шы қыркүйек күні өткен болатын. Міне араға апта салып тағы бір матч. Ох, қараңыздар, қазір доп қақпаның маңдайшасына тиді. Доп алаң иелерінде қала беруде. Сол қаптал Олжас Әділдің пасынан кейін қақпаның алдында қарбаласқан сәт. Бірақ бұл жерде түбінде біз Станислав Щербаковтың допты қолына алғанын көріп отырмыз. Жалпы қандай футбол болмасын өздеріңіз білесіздер ғой. Лидерлерге қарсы о әдемі мүмкіндіктердің бірі және жақсы соққы біз көрдік. Еркебұлан Тойбеков болатын бұл соққыны қақпаға бағыттаған. Ал біз қазір тағы да міне 14-ші минут аяқталып келе жатыр, бірақ әлі де болса Тараз командасы допты беретін түрі жоқ. Міне тамаша соққы. Бұл жолы Димаш Серікұлы сол жақтан келіп соққы жасады. Сол жақтан келіп жақсылап тұрып берді және бұл алдын ала дайындалып келген тапсырма секілді дайындап келген дүние. Бірден міне көрейік, Жұмат тағы да көтерді. Баспен қақпаға бақыттаған соққы және гол! Иә, бағанадан бері қорғаныста жүрген Оқжетпес командасы Виктор Зябконың көмегімен есепте алдыға шықты. Тура 30-шы минутта. Міне қазір алаң иелерінің тағы бір шабуылы. Ой, қандай мүмкіндік болды қазір. Бірақ есепті 2-0-ге жеткізуге. Міне қазір Тараз командасы алыстан бағытталған соққы. Ох, қандай қауіпті жағдай. Қажымұқан Төлепберген жақсы. Міне тағы бір Тараздың шабуылы сол қапталдан. Бұл жола Димаш Серікұлы болатын. Жоқ, бұл жерде қақпаға бағытталған соққы бір айтарлықтай. Ох! Мына жерде доп қақпаға кіріп кетуге азақ қалды. Красава! Жеңісімен аяқталатын секілді. Қатарласы өтіп жатқан матчтарда. Ох, міне, ох, Горшунов қазір қақпашыны бірінші реттен алдай алмады, екінші реттен қақпадан биік соққы жасады. Бұрыштама добы болады қазір. Екібастұз мен Каспий матчында есеп әзірге 0-0. Болды, матч аяқталды. Оқжетпес командасы аса маңызды жеңіске қол жеткізді. Қадірменді көрермендер, көш басында олар келесі турға дейін қала береді. Келесі ол Қайрат жастармен ойнайды. Маңызды ойын сол кезде болады. Ал Тараз өкінші жеңіліс. Ойын барысында басымдыққа ие болғанына қарамастан олар бәрібір жеңіліп тынды. Осымен тамам. Бірақ біздің арналардағы футбол көрсетілімдер жалғасын табады. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.